Рахмет, құрметті төраға. Депутаттық сауалым Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Тамара Дүйсеноваға жолданады. Отбасылық, тұрмыстық зорлық-зомлықтың алдын алу кезек күттірмей шешетін мәселеге айналды. Елді елең еткізген соңғы хабарлар қоғамдық сананы дүрсілкіндірді. Осы қорқынышты жаңалықтар ізімен харасмент оқиғалары да тез тарады. Жақында Астана медицина университетінде профессор оқытушының студентке жасаған жыныстық қысым фактісі жария болды. Осыдан кейін әлімжеттік көрген студенттер өз оқиғаларын әлеуметтік желіде бөлсе бастады. Жеке өзіме еліміздің әртүрлі оқу орындарының студенттерінен 100-ден аса хат келіп түсті. Президент өз сөзінде әйелдер мен балаларға зорлық-зомлық көрсету фактілерін батыл түрде жолын кесу керек деді. Осы орайда харасментке ұшырау ықтималдығы өте жоғары бір топ бар. Ол студенттер. Жынысты қысымға ұшыраған елордалық бойжеткенің ісімен танысып, бұл салада кемшіліктердің көбіне анық көзіміз жетіп отыр. Дәл бүгін еліміздің оқу орындарында қаншама харасмент оқиғасы орын алған дөп басып айту қиын, себебі статистика жүргізілмейді. Ал заңда харасмент ұғымы атымен жоқ. Жалпы зорлық-зомлықтың қай түрін болсын, харасментті де қатан қарап, заң жобасына бір қатар өзгертулер енгізу қажеттілігі туындап отыр. Бұл жолы студент қызымыз батыл болып шықты. Еш қорқпастан болған жағдайды жайып салды. Тиісті шешім қабылданып, әлгі харасер жұмыстан шығарылды. Бірақ біз мұнадай мәселені әрқашан студенттің батылдығына, басшының әділдігіне сеніп қоя алмаймыз. Мысалы, дамыған елдерде харасменттің жазасы өте ауыр. Бізге де жүйелі, кешенді шешімдер керек. Кеше ғана мектеп бітіріп, ауылынан шығып көрмеген ағырпек балапандай жап-жас қыздарды қорғауымыз қажет. Ибалы, кейгес тым ұялшақ, мүмкін жасқаншақ қазақ қызы өз басынан өткен осындай жағдайды айта бермейді. Маған да бұл тақырыпты бүгін көтеру оңай болған жоқ. Біздің қазақи дана тәрбиеміз осындай. Құрметті Тамара Босынбекқызы, осыған байланысты келесіні ұсынамыз. Бірінші, харасментке қатысты анонимді сауалнаманы еліміздің барлық жоғары оқу орындарында тәуелсіз түрде өткізуді. Екінші, профессорлық оқытушылық құраммен барлық студент қыздарға харасментке қатысты заңнамалық құқықтық түсіндірме жұмыстарын жүргізуді. Үшінші, оқу ғимараттарын бейне камералармен толық қамтамасыз ету. Төртінші, барлық жоғары оқу орындарының жарғысына харасмент туралы нақты ережелер енгізуді сұраймын. Құрметті әріптестер, бас прокуратураның деректері бойынша 2023 жылдың 10 айында тұрмыстық зорлық-зомлықтан 85 әйел қаза тапқан. Қорқынышты статистика. Харасментте зорлық-зомлықтың бір түрі. Мемлекет басшысы өз жолдауында тәртіпсіздік пен құқық бұзушылыққа мүлдем төзбеушілік қағидасын қалыптастыруды тапсырды. Сондықтан қоғамда орын алып жатқан істерге бәріміз бірдей әсер етуіміз қажет. Көршінің үйіндегі дау-дамайға, әйелдің, студент қыздардың көмек сұраған жанайқайына бейжай қарасақ, әртес кеншектің бет әлпетіндегі көгерген іздерге жанашырлық танытпасақ, заңның күші болмайды. Құрметті әртестер, айтылған ойымды қортындай келе, келер жылды зорлық-зомлыққа қарсы күрес жылы деп жариялауды ұсынамын. Құрметпен Ауыл партиясы фракциясының депутаттары Абден, Саурықов, Арсютин, Бақожаев, Зинулин. Назарларыңызға рахмет.